Микроқаржы ұйымына жүгінген азаматтардың жеке дерегі тарап кетті. Қазір 2 миллион тұрғынның ақпараты ашық дерек көзді жүр. Осыған байланысты цифрлық даму министрлігі қазақстандықтарға үндеу жасады. ЕГОВ мобайл арқылы мәселені шешудің жолын ұсынды. Егер сіз мобильді қосымшасынан хабарлама алсаңыз, бірден ақпараттық қауіпсіздік комитетіне жүгініңіз. Мұндай хабарлама екі жағдайда келуі мүмкін. Біріншісі, егер сіз сол микроқаржы ұйымының тұтынушысы болсаңыз, және сіздің дербес деректеріңіздің заңсыз таралған жағдайы. Бұл сәйкесінше әкімшілік жауапкершілікке алып келеді.